Барыңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздермен осындай күздік пирог пісіретін боламыз. Өте дәмді, өте әдемі көрінеді және де нәзік болып шығатын пирог асқабақтан жасалынған. Менімен бірге болыңыздар, бірге дайындаймыз. Ең алдымен жұмыртқамызға қантымызды қосып, жақсылап миксерлейміз шамамен 5 минуттай. Не осылай аппақ болғанға шейін біз араластырдық. Енді осының үстіне ерітілген сары майымызды құямыз. Және де сұйық май. Оларды да жақсылап миксерлейміз. Миксерлеп болған соң ұнымызға аз содасын саламыз. Қопсытқышты саламыз. Және де осыған үгітілген корицаны салып жібереміз. Менде корица осындай таза корица, мен оны үкіштен өткізіп барып саламын. Жақсылап араластырамыз да, еліктен өткізіп, жаңағы жұмыртқалы массамызға қосамыз. Барлығын бірден қоспаймыз, аз-аздан салып отырып, миксермен араластырып отырып, салатын боламыз. Ал енді осыған ұсақ үкіштен өткізілген біздің асқабағымызды саламыз. Лимонның цедрасы. Және де біздің грек жаңғағымыз. Барлығын жақсылап, миксердің жай жылдамдығында араластырамыз. Қамырымызды жақсылап араластырдық. Жалпы қопсықшты салғаннан кейін қамырды ұзақ араластырудың қажеті жоқ. Әйтпесе қамырымыз дұрыс көтерілмей қалады. Енді мен осыны қамырды формаға саламын. Пирогымызды 180 градуста 20-30 минуттай пісіреміз. Әркімде пеш әртілі. Сол себептен уақытын өздеріңізге қарай, пештеріңізге қарай қараңыздар. Міне біздің пирогымыз пісті. Мен әдемілік үшін үстіне арахис септім. Бірақ бұл міндетті емес, тек қана әсемдік үшін ғана. Пештен шығармас бұрын міндетті түрде ағаш таяқшамен осылай тексереміз. Егер таяқшамыз осылай құрғақ болып шықса, біздің пирогымыз дайын пісті деген сөз. Ал егер сұйық болып шықса, онда ол әлі піскен жоқ деген сөз. Қамыры қалмау керек ағашта. Онда әлі де көптеп пісіреміз деген сөз. Бұл пешіңізге байланысты. Пирогтың жұмсақтығын қарайық. Осындай нәзік болып шығады. Пирог өте нәзік, өте дәмді болып шықты. Сіздерге міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Өте оңай дайындалады, және де дәмді. Мына ортасы осындай кекс қалқсайды дәмі.